Казахстан мен Қытай ынтымағы тереңдеп келеді. Қос тарап экономикалық, инвестициялық, инновациялық, ғылыми және мәдени ықпалдастыққа мән береді. Әскери саладағы байланыстарда нығайған. Осы ретте Шанхай ынтымақтастық ұйымы шеңберінде өткізілетін бірлескен оқу-жаттығулар мен екі жақты кездесулер өз ықпалын тигізуде. Әскери техникалық әріптестікте дамып келеді. В прошлом году в Казахстане с очень важным визитом совершила делегация. Өткен жылы орталық әскери кеңесі төрағасының орынбасары Сюй Чилиан бастаған қытайлық делегация Қазақстанға сапар жасады. Ал биыл қос елдің әскери байланыстарын тереңдете түсетін жауап сапар күтіп отырмыз. Жалпы арадағы ынтымақтастық деңгейін оң бағалаймыз. Қазақстанмен тәжірибе алмасу біз үшін аса қызықты. Жалпы бұл қос тарап үшін қызықты деп ойлаймыз. Наше сотрудничество между нашими двумя армиями. Мы могли бы именно перенимать друг у друга именно опыт в этой области. Соңғы 10 жылда индустрияландыру бағдарламасы аясында Қазақстанның тау-кен металлургия кешенінде 114 жоба іске қосылды. Соның дені 4-ші өнеркәсіптік революция стандарттарына жауап береді. Бұған қоса тау-кен өндіру кәсіпорындарын цифрландыру шеңберінде 2025 жылға дейін жалпы құны 1,7 триллион теңге болатын 200-ге тарта жобаны іске асыру жоспарланған. Бұдан болатын экономикалық тиімділік 2 триллион теңгеден астам сомаға бағаланып отыр. Сондай-ақ мамандардың айтуынша, 4-ші өнеркәсіптік революция кезеңінде адами капиталдың маңыздылығы төмендемейді. Білікті мамандардың білімі мен тәжірибесі әрқашанда қажет. 10 жылдан кейін, 20 жылдан кейін қалай отырмыз айта алмаймыз қазір. Мысал үшін қазір ең сондай дамығанда Австрия айтатын болсақ, Австрияда да. Ол жерде де кеншілер әлі бар. Әлі де олар қара жұмыс істейді. Әрине, бұл қазір бүкіл роботтар өзгерте алмайды адамды. Сондықтан алдындағы 10 жыл, 20 жылда бізде әрине жұмыстар қалады. Кеңші жұмыс керек болады, бірақ оның жұмысы кішкене оңайлақ болады. Қазақстан мал шаруашылығының экспорттық әлеуетін еселеуге ден қойды. Қазақстандық өндірушілердің әлем нарықтарынан лайықты орнын табуға мүмкіндіктері жетерлік дейді мамандар. Бүгінде аталмыш сектордың дамуын ынталандыру бағытында нақты шаралар қолға алынуда. Нәтижесі де қуантарлық. Атап айтқанда, соңғы 5 жылда Қазақстанда құс етін өндіру көлемі 40% артып, 190 мың тоннадан асып түскен. Ендігі мақсат осы көрсеткішті 3 есеге көбейту. У нас есть кормовая база, которую можно было бы, да, поднять на достаточно высокий уровень. Плюс... Біздегі мал азығы қоры өте жақсы, оған қоса жайылымдарымыз бар. Егер сапасы жақсы ет өнімін өндіруді мақсат етіп қойсақ, оны бүкіл әлемге ұсына аламыз. Әрине, бірінші кезекте жергілікті нарықты қамту, содан кейін құс етінің экспортын дұрыс жолға қою міндеті тұр. Задача именно, во-первых, накормить свою страну и обеспечить экспорт мяса птицы. Қазақстандық өнімге сыртқы нарықтарда сұраныс жақсы. Бұл салаға инвестиция тартуға жағдай жасайды. Ирандық компанияның отандық нарыққа кіргеніне 7-ші жыл болды. Бүгінде оның мал бордақылау алаңында 2600 бас ірі қара бар. Осыдан 2 ай бұрын шетелге алғашқы ет өнімін жөнелтті. Әзірге 90 тонна экспортталды. Бірнеше жыл ішінде жөнелтілетін өнім көлемін 5000 тоннаға дейін жеткізу жоспарланған. Инвестордың айтуынша, Қазақстанда мал шаруашылығын дамытам деген кәсіп кәсіпкерлерге қолайлы жағдайлар жасалып, жеңілдіктер қарастырылған. Сейчас есть программа, которая финансирует именно фермерское хозяйство. Сыр басын көбейту мақсатында мал сатып алатын фермерлік шаруашылықтарды қаржыландыру бағдарламалар бар, генетикалық көбейту бағдарламалар бар. Міне осы бағдарламалардың барлығына қатысуға мүмкіндік бар. Осындай қолдау шараларының арқасында біз мал басын көбейтіп, ет өнімінің сапасын жақсартып, экспорттық әлеуетті арттыра аламыз. Именно скот, который есть хорошее качество. Есть очень хороший потенциал для экспорта за рубежную страну. Алғашқы жарты жылда Қазақстанда ет өнімдерінің жалпы көлемі 10,5% артқан. 480 мың тонна сыр еті өндірілген. Бүгінде қазақстандық шаруалар ішкі нарықтың сыр етіне деген сұранысын 98% қамтамасыз етіп отыр. Ендігі міндет экспорттық нарықтарды игеру. Осы ретте органик және халал өнімдерін өндіру жүйесін жолға қою жақсы мүмкіндік болмақ.
Қазақстан Республикасы үшін азық-түлік қауіпсіздік ислам ұйымының құруы мен пайдасының мақсаты ол республиканың ислам елдеріне азық-түлік жеткізуді артыру болып табылады. Қазіргі уақытта халал өнімдерін өндіруді дамытудың жол картасын келісу аяқталуда. 2018 жылдың қорытындысы бойынша еліміз әлемнің 11 мемлекетіне 33 мың тоннадан аса ет жеткізген. Басты сатып алушылар Қырғызстан, Өзбекстан, Қытай, Иран, Бахрейн және тағы да басқа мемлекеттер. Өзбекстан мен Беларусь арасындағы әріптестік қарым-қатынас нығайып келеді. Орталық азиялық мемлекет шығыс еуропалық елмен өндірістік салада ұжымдасуға ниет танытып отыр. Бүгінде Өзбекстанда Минск зауыттарының технологиясына сай трактор, жүк түйегіш, экскаватор, жүк тасығыш сынды көлік түрлері құрастырылады. Ендігі кезекте тараптар бірлескен жобаларды жетілдіру ісін қолға алмақ. Обсудили очень много вопросов. Как формируется, скажем, промышленная политика в обоих странах? Көптеген сұрақтарды талқыладық. Мәселен, екі елдің өндірістік саясаты қалай құрылады, қандай жеңілдіктер қарастырылған, болашақта салаға қатысты қандай заңнамалар қажет, инвестициялық ахуал жөнінде пікір алмастық. Минский тракторный завод – легенда и... Минск трактор зауытының аты аңызға айналды. Мен алғаш рет Минске келіп, инновациялық техника түрлерімен таныстым. Олар заманауи талаптарға жауап береді. Әлемдегі танымал баламалы түрлерінен еш кем түспейді. Известным в мире брендом. Сондай-ақ тараптар инновациялық бағытта да әріптестік аясын кеңейтуге ниетті. Агроөнеркәсіптік кешенде назардан тыс қалмайды. Нас очень интересует животноводческие темы. Бізге мал шаруашылығы тақырыбы, әсіресе мал азығын жинауда қолданылатын механикалық технологиясы аса қызықты. Осы бағытта арнайы келісім жобасын әзірлеп қойдық. Сарапшылардың айтуынша, Өзбекстан мен Беларусь елдері арасындағы экономикалық ынтымақтастық аясы кең. Екі жақты сауда-саттық көлемін арттыру көзделген. Биыл тауар айналымы көрсеткішін 500 миллион долларға жеткізу межеленген. Болашақта оны еселеу мақсаты тұр. Қырғызстан мен Ресейдің жас көшбасшылары өзара ынтымақтастықтарын нығайтуда. Кәсіпкерлік, волонтерлік және туризм сияқты бағыттар басты назарда. Екі ел жастарының үкіметтік емес ұйымдарының екі жақты кездесулері ең жоғары деңгейде қолдау табуда. Предлагаю расширить формат. Қарастырылатын мәселелердің форматын және осы форумға қатысушылар шеңберін кеңейтуді ұсынамын. Әрине, Еуразиялық экономикалық одаққа қатысушы елдерден, мүмкін Шанхай ынтымақтастық ұйымы елдерінен. Қырғызстан премьер-министрі жастарға үш бағытта жұмыс істеуді ұсынды. Қазірден экономикалық даму, цифрландыру, қоршаған ортаны қорғау және отбасылық құндылықтарды дамыту процестеріне араласудың маңыздылығын айтты. Жастар форумында аталған бағыттар бойынша белсенділер өз ұсыныстарын білдіре алды. Сондай-ақ екі ел бірлестіктерінің көшбасшылары бір-бірімен тәжірибе алмасып, нақты жобаларды талқылады. Развитие Кыргызско-Российского бизнес-инкубатора, на площадке которого нашим бизнесменам Қырғыз-Ресей бизнес-инкубаторын дамыт Бақпыз. Оның алаңында екі елдің жас кәсіпкерлері бірлесіп, жобаларды нақты әзірлеп, Ресей тарапынан қаржыландыру мүмкіндіктері қарастырылатын болады. Сонымен қатар, Ресей біздің еріктілер қозғалысына қолдау көрсетпек. Поддержку нашего волонтерского движения. Я считаю, что очень важно развивать. Менің ойымша, кәсіпкерлік пен ауыл шаруашылығын, туризмді дамыту шеңберінде серіктестік қатынастарды дамыту өте маңызды. Осы секторларды дамытуымыз керек. Өйткені осы бағыттар арқылы біз өңірлерімізді әрі қарай дамыта аламыз. Жастар дамудың қозғаушы күші дейді қатысушылар. Олар түрлі салаларда жаңа идеяларды бірлесе ұсынып, инновацияларды ендіріп, жобаларды ынтымақтаса жүзеге асыра отырып, әріптестік көкжиегін кеңейтуге болатынына сенімді. Қазақстанда әлемнің туристік сала мамандары бас қосады. Елордада алғашқы рет Pata Travel Mart 2019 халықаралық туристік көрмесі өтеді. Жалпы бұл Азия тынық мұхиты туризм қауымдастығының Орталық Азия және ТМД елдері аумағындағы тұңғыш шарасы болмақ. Алдағы 42 айының 18 мен 20 күндері Нұр-Сұлтан қаласында әлемнің 60 елінен мыңнан артық қатысушы жиналады деп күтілуде. Білім беру тақырыбына арналған екі бірдей ауқымды шара өтеді. Оның біреуі Travolution форматындағы жиын. Онда туризм саласындағы соңғы технологиялық жаңалықтар, үздік жобалар таныстырылады. Ал екіншісі Стери тренинг бойынша танымал режиссер туристік бағыттарды тиімді ұсынып, сату жолдарын көрсететін шеберлік сабақтар ұйымдастырылады.
Әлемнің саяхат құруға қолайлы мемлекеттерінде жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін көрменің басты мақсаты сала мамандарының арасында іскерлік әріптестікті нығайтып, туризм бизнесін дамыту. Бұл ауқымды шараның Нұр-Сұлтан қаласында өтуі Қазақстанмен қатар жалпы Орталық Азия аймағының туристік әлеуетін арттыруға септеседі, дейді ұйымдастырушылар. Сюда приезжают люди. Бұл жиынға Орталық Азия аймағының туристік бағыттарын ұсынатын 300-ге тарта арнайы маман келеді. Жоспарға сай жалпы отандық және шетелдік туристік сала өкілдері арасында 10 000 сағат көлемінде бизнес кездесулер өтеді. Бұл ең алдымен халықаралық маркетинг, өлкенің туристік мүмкіндіктерін жаһандық деңгейде танытудың бірден-бір жолы, дейді мамандар. Көрмеден әлемге хабар тарататын 20-дан астам халықаралық бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері келеді деп күтілуде. Айта кетейік, 1978 жылдан үздіксіз ұйымдастырылып келетін шара бүгінгі дейін 44 ірі шаһарды қамтып, дәстүрлі жиындарына 40 000-дан астам делегат қатысқан. Қазақстандық компаниялар қонақтарға жаңа туристік өнімдер ұсынуда. Демалушыларға қызметтің түр-түрі әзірленген. Мысалы, Ақтауда туристер кемеге мініп, Каспий теңізіне серуенге шығып, қала келбетін тамашалай алады. Су көлігі ашық теңізге күн сайын шығады. Жүрдік катерлерді басқару халықаралық дәрежедегі желкенді қайық спортының шеберлеріне жүктелген. Кеме жарты сағатта 7 шақырымды жүзіп өтеді. Бар жоғы 2 аптада бұл су көліктерімен 3000-ға жуық адам теңіз бетінде серуен құрып үлгерді. Бірінші рет теңізге шығып тұрмын. Осындай катерлер көбейерсін, туризмдер дамылайерсін. Кәсіпкерлер көп-көп рахмет. Теңіз жағалауында жүргенінде көретін едім осы қайықтарды. Бүгін енді жалғыз келдім, келесі де енді бұйырса қызбен келуіміз мүмкін. Ұшқыр катерлер Ресейдегі зауытта құрастырылған. Олар толқыны қатты, Каспий теңізінде еркін жүзу үшін біршама жетілдірілген. Оның кең палубасы күн сәулесінен қорғайтын биік шатырмен жабылған. Туристерге арналған су көлігін қуаты 200 аттың күшіне тең мотор қозғалтады. 90 шақырым жылдамдықпен жүзе алады. Бортына 15 адам сияды. Бұл жобаны бұрыннан әзірлеп, біраз уақыттан бері пысықтап жүрміз. 3 жылдай болды. Каспий ерекше теңіз. Биіктігімен жылдамдығы жағынан толқындары да әркелкі. Катерлерді одан әрі табысты пайдалану үшін толқын қайтаратын тосқауылдар керек. Егер жергілікті билік өкілдері рұқсат етсе, біз арнайы конструкцияларды жеткізуге дайынбыз. Бұл толқындарды басуға мүмкіндік береді. Специальные конструкции, которые будут помогать нам гасить волны. Өңірде туристік серуендерден басқа Форт Шевченко, Ақтау, Құрық және Кендірлі елді мекендері арасында теңіз қатынасы жолға қойылмақ. Ұлытауда ұлттық табиғи парк құруға жет. Жергілікті өлкетанушылар осындай ұсыныс жасауда. Талай тарихи оқиғаның куәгері болған киелі мекен осы күнге дейін толық зерттелмеген. Қазіргі кезде Ұлытауда 382 археологиялық ескерткіш тіркелген. Сарапшылардың пікірінше, көшпенділер мәдениетіне қатысты ескерткіштердің саны 10 000-ға жуық. Еліміздің өткенінен сыр шертетін тарихи жәдігерлер музей-қорықтың қамқорлығына алынған. Ал табиғат, жануарлар мен өсімдіктер әлемі жайлы әлі де болса мәлімет аз. Мысалы, Жұмбақ көлдің пайда болуы құпия болып қалуда. Жыл мезгіліне жаңбырға қарамастан, бұл көл біресе жоғалады, біресе пайда болады. Бірде бар, бірде жоқ. Ал оның құпиясын анықтау үшін бұл аумақ ауыл шаруашылығы министрлігінің орман шаруашылығына жатады. Сондықтан ұлттық табиғи парк құруға жет. Өйткені су ресурстарын жануарлар әлемінде, өсімдіктер әлемінде зерттеу солардың қызметіне жатады. Тарихи ескерткіштерге бай киелі жерді көруге келетін саяхатшылардың саны артып келеді. Жыл басынан бері мұнда 10 000-нан астам адам ат басын тіреген. Алдағы уақытта өңірде эко және агротуризмді дамытуда жоспарланып отыр. Бүгінде Ұлытауда туристерге арналған жаңа үлгідегі орталық салынып жатыр. Мұнда кітапхана, экспозициялық зал, сақтау камерасы, жатақхана мен асхана қарастырылған. Жаңа сапар орталығы осы жылдың 90 айында тапсырылмақ. Сапар орталының міндеті жаңа туристерге қызмет көрсету. Оның ішіне ең бірінші ақпарат залы болады. Ол жерде турагенттер отырады. Турагенттер не үшін отырады? Келген туристке бүкіл ақпаратты беру, оларға бағыт көрсету, оларға жағдай жасау, және жаңағы керек болса жаңағы экскурсоводтың қасына беру, жол серігін беру, жаңағы автокөлік тауып беру, бағыт көрсету, келген туристке қызмет көрсету ең бастысы.
Жаңа орталық Ұлытау музей қорығы кешендік жобасының бірінші кезеңі болып табылады. Келешекте жүзеге асырылатын екінші жоба этно ауыл болмақ. Түркі әлемінің барлық кезеңдерін қамтитын көне мекен. 2022 жылы Бозоқ тарихи-мәдени музей қорығы көпшілікке есігін айқара ашады. 9 жолдың торабында орналасқан көне қалашықтың аумағында табылған жәдігерлер киелі жер ежелден түрлі түркі тайпаларына пана болған мекен екендігін айғақтайды. Ашық аспан астындағы тарихи-танымдық мұражай 5 бөліктен тұрады. 412 гектар аумақта байырғы шаһардың тыныс-тіршілігі жаңғыртылып, ескі сәулет құрылысы қалпына келтіріледі. Нәтижесінде келушілер өткенге саяхат жасай алады. Ботай, Сақ, Ғұн, Түрік және Қазақ хандығы кезеңдеріндегі мәдениетпен салт-дәстүрді барынша тамашалауға болады. Биопарк, әскери қолданбалы өнер, шығыс базары және қолөнершілер ауылы болады. Культурно-досуговая часть, где у нас люди смогут приезжать на территорию Казахстана, приезжать на Бозоқ. Сондай-ақ, мәдени ойын-сауық аймағы болады. Қазақстанның аумағындағы Бозоқ мұражайына келген қонақтарға сол жерде тұруына жағдай жасалады. Сақ кезеңіндегі монша, асханалар салынады. Онда меймандар түрлі кезеңдердің тағамынан дәм татып көреді. Ең алғаш жабайы жылқыны қолға үйреткен Ботай мәдениетті екені баршаға аян. Сәйгүліктерді баптау жағы да көрсетіледі. Жалпы ұлы дала көшпенділерінің тұрмыстық салты паш етіледі. Бүгінде жобаның фор эскизі дайын, сызба үлгісінде қайта бой түзетін сәулет нысандарының 3D форматындағы цифрлық нұсқасы көрсетілген. Құрылыс жүргізуге арналған жер телімі де бөлініп қойылыпты. Ендігі кезекте фор эскизді ғалымдар толықтай зерттеп шығады. Осы нұсқасы құпталса, бірден негізгі жобалық жұмыстарға кірісеміз. Құрылыс аймағындағы топырақ пен су құрамы толықтай зерттеледі. Кейін жобалық құжаттамаларын әзірлейміз. Қазақстан үшін аса маңызды әлеуметтік, тарихи танымдық бастамаға жергілікті бюджеттен бөлек инвесторларды да тарту көзделген. Бозоқ ескерткіші соңғы 20 жыл бойы Есіл археологиялық экспедициясымен зерттелуде. Негізгі мақсат отандық тарихты түгендеп, орта ғасырдағы ұлттық рухани және материалдық жәдігерлерді терең саралау. Ұлы дала өркениетінен қалған көшпенділер мұрасын кеңге насихаттау. Қазақстанды қолөнершілер үшін өз бұйымдарын өткізудің жаңа жолы ашылды. Түркістан облысының әкімшілігі Әзербайжанның Абат мемлекеттік ұйымымен ынтымақтастық жөніндегі құжатқа қол қойды. Бұл ұйым өз кәсібімен айналысатын отбасыларға қолдау көрсетеді. Негізінен оның қарамағына қолөнершілер біріккен. Ал Түркістан қолөнері дамыған ірі туристік орталық. Осындай үлгілерді қолдану жергілікті жастарды өз кәсібін ашуға ынталандыруы мүмкін. Қол қойылған хаттаманың мақсаты екі ел арасында мәдени алмасуды дамыту. Атап айтқанда, біз қолөнер саласында бірлесіп жұмыс істеуді көздеп отырмыз. Қазақ мәдениеті өте бай, ең алдымен қолөнершілерді біріктіріп, ұйымыз қолданып жүрген үлгілерді пайдалануды ынталандырамыз. Әзербайжан қолөнершілері мен Абат ұйымының өкілдері жыл соңына дейін Түркістанға баруды көздеп отыр. Сапар барысында шеберлер өз тәжірибелерімен бөлісіп, ынтымақтастық орнатудың жолдарын қарастырады. Қазір Түркістанда ежелгі түркі мәдениетін әйгілеу бойынша кең ауқымды жұмыс жүргізіліп жатыр. Қолөнершілер орталығын ашу көзделген, онда шеберлер үшін барлық жағдай жасалады. Олардың бұйымдарын өткізу және нарықтарға шығару бойынша бірлесіп еңбек атқарамыз. Кәдесыйлар мен қолөнершілер өнімдері негізінен жергілікті нарықта туристерге сатуға арналған. Алайда болашақта екі елдің шеберлері жасаған өнімдерді бірлесіп өткізу жоспарда бар. Central Asia Got Talent. Бұл хабар агенттігінің жаңа жобасы. Орталық Азияның қалаларында қатысушыларды іріктеу шаралары өтті. Жобаға айрықша қабілеттері бар дарын иелері қатыса алады. Дарындылар додасында қазақстандықтар да өз өнерлерін ортаға салмақ. Мен Central Asia's Got Talent жобасына нағыз сиқырдың не екенін көрсету үшін келдім. Орталық Азия таланттарды іздейді жобасы танымал британдық шоудың форматы. Жыл сайын 70-тен аса мемлекетте дәстүрлі түрде өтіп тұрады. Тіпті Гиннестің рекордтар кітабына енгізілген. Өз кезегінде орталық азиялық нұсқасына Қазақстан, Тәжікстан, Өзбекстан және Қырғыз елінің таланттары қатыспақ.
В общей сложности свыше 1500 человек. Быйыл байқауға қатысуға 1500-нан аса адамның өтініші келіп түсті. Іріктей отырып, ең мықты деген 4 қатысушыны таңдап алмақпыз. Және де Орталық Азия бойынша бас жеңімпаз болады. Главный победитель на всю Центральную Азию. Талай елдің көрермендерін тамсандырған жобаның соңғы сайысы 22 желтоқсанда өтеді. Ол Хабар арнасының тікелей эфирінде және Орталық Азия елдерінде де көрсетіледі.